Сәлем достар, сіздермен бірге мен дәрігер Гүлжауһар Маратбекқызы. Бүгін сіздерге маған келіп түскен ең көп сұрақтардың бірі ол горшок жайлы болды. Сондықтан горшокты қалай таңдау керек деген тақырыпты қозғағым келіп отыр. Жалпы горшокты таңдайтын кезде көптеген критерийлерге мән беру керек. Ең біріншісі ол қазіргі кезде мына горшоктардың түрлері көп. Музыкасы қосылатын, сонымен қатар әртүрлі ойыншықтарға ұқсайтын, үлкен, кіші, неше түрлі горшоктар бар. Солардан мән беретін нәрсе, егер де сіз ойыншыққа ұқсас горшоктарды алатын болсаңыз, кішкентай балалар оны ойнайтын нәрсе ретінде қабылдауы мүмкін. Яғни сіздің мақсатыңыз баланы горшокқа үйрету болады, бірақ бала оны горшокқа отыру, яғни ол жерге барып дәретке шығу керек екенін түсінбеуі мүмкін, ойнайтын нәрсе ретінде қабылдауы мүмкін. Сондықтан ондай түрін желательно таңдамаған дұрыс. Және екіншіден, баланың жасына, бойына сәйкес таңдаған дұрыс. Себебі, егер де сіз балаңызға үлкен горшок алатын болсаңыз, онда ол ішіне көтені түсіп тұрады да, ол балаға ыңғайсыз. Және беліне нагрузка келтіру мүмкін. Сондықтан да горшокты алатын кезде ішінде өзінің қағазы болады. Мысалы үшін біреулерінде жазылып тұрады 6 ай мен 18 ай аралығындағыларға арналған. Келесі горшоктарда жазылып тұрады 1-2 жасқа деп. Сондықтан да алатын кезде онда жазылып тұрған осындай өзінің жазуына қарап барып таңдаған дұрыс. Және үшінші мән беретін нәрсе ол горшоктың түбінде подножкалары болған дұрыс. Суретте көріп отқандарыңыздай, горшоктың астында егер де осындай резиновый подножкалар болатын болса, бала отырған кезде горшок алға артқа немесе жылжып кетпейді и удобно болады балаға. Қорықпайсыз, құлап кетеді деп ойламайсыз, спокойно отыра беретін болады бала. Және тағы бір горшок жайлы айтатын нәрсе, балалар горшоктарды алып әр бөлмеге, мысалы үшін дәретке шығатын кезде өзі әкелу керек, тасиды. Сондықтан да сол үшін оның ұстайтын жері өте удобны болған дұрыс. Және де әр горшоктың өзінің қақпағы болғанына мән беріңіз. Себебі әртүрлі бөлмеде иістер шығып кетпес үшін горшоктың беті жабық болғаны әрине бір жағынан әдемі көрінеді. Бала да үйренеді бетін жауып қоюға. Сондықтан горшокты осылай таңдасаңыздар болады. Ал енді мен өзім қызыма, қазір менің қызым енді 1-ге толып жатыр, горшокқа қалай үйретіп жатырмын, соны кішкене көрсетіп өтейін сіздерге видеомен. Осындай горшокпен бала ойнап, жыламай, толық танысу керек. Мынадай суреттері болған жақсы.